Сәлеметсіңдер ме балалар? Бізде 101-ші сабақ. Нәтиже сабақ. Мен не үйрендім? Бірінші тапсырма бойынша мәтінді оқиық. Мәтін жалпы не туралы, соны анықтайық. Адам табиғаттың бір бөлшегі, әрі ғажайып туынды. Табиғатқа адамның жанашырлықпен аялай, есіркей қарауы оның перзенттік міндеті. Дария, теңіз, көлдер мен орман, тоғай, асқар таулар мен жан-жануарлар табиғаттың ажар көркі ғана емес. Оны білінуден, азудан сақтайтын құдіретті күште. Табиғатта басы артық ештеңе жоқ. Не бір құс, не бір хайуанат, не бір өсімдік немесе жәндік артық емес. Соның бірі табиғаттағы тепе-теңдікті сақтап тұру үшін керек. Ал ол тепе-теңдіктің бұзылуы күндердің күнінде ойран апатқа соқтырары сөзсіз. Олай болса, табиғаттың өзінен үйреніп, оны қорғауға тиіспіз. Жалпы мәтіннің тақырыбына сәйкес ат таңдауымыз керек, және оның себебін түсіндіруіміз керек. Жалпы мәтіннің тақырыбы табиғат туралы болғандықтан табиғат деп қойсақ болады екен. Табиғаттағы тепе-теңдікті сақтаудың маңызы. Жалпы осы мәтін бойынша балалар өзіміздің ойымызды анықтауымыз керек. Мәтінде жалпы нені айтып тұр? Негізгі ойды анықтайық. Мәтіндегі негізгі ой: табиғатта артық ештеңе жоқ. Құстар, жәндіктер, аңдар барлығының табиғатта алар орны ерекше. Жер планетасындағы белгілі бір жүйені тепе-теңдікте сақтап тұрады. Балалар, мәтіндегі негізгі ой осы. Балалар, келесі бізде екінші жаттығу. Бағанның екі жағын септік жалғауына сәйкестендіріп толықтыр. Неліктен олай толықтырғанды түсіндір. Бізде табиғат ол, табиғаттың оның, табиғатқа оған, табиғатты оны, табиғатта онда, табиғаттан одан, табиғатпен онымен. Осылай сәйкестендіріп жазып шығамыз. Келесі балалар, бізде үшінші жаттығу. 73-ші беттегі мәтіннен есімдіктері бар сөйлемдерді теріп жаз дейді. Есімдіктер қай сөз табының орнына қолданылып тұрғанын тап дейді. Зат есім, сын есім, сан есім. Енді тапсырманы оқып шығайық. Табиғатқа адамның жанашырлықпен аялай, есіркей қарауы оның перзенттік міндеті. Бұл жерде оның, яғни сұрақ кімнің? Оның. Дария, теңіз, көлдермен, орман, тоғай, асқар таулармен жан-жануарлар табиғаттың ажар көркі ғана емес, оны бүлінуден, апаттан сақтайтын құдіретті күште. Зат есім бұл жерде, яғни нені? Оны. Табиғатта басы артық ештеңе жоқ. Зат есім не? Ештеңе. Соның бәрі табиғаттағы тепе-теңдікті сақтап тұру үшін керек. Бұл жерде зат есім нелер? Бәрі. Ал ол тепе-теңдіктің бұзылуы күндердің күнінде ойран апатқа соқтырары сөзсіз. Не? Ол. Олай болса, табиғаттың өзінен үйреніп, оны қорғауға тиіспіз. Нені? Оны. Зат есім. Келесі балалар, бізде 4-ші жаттығу. Әли мен Мерейдің пікірін оқып, өз ойыңды білдір. Келісетін не келіспейтін менің ойымша сөз тіркесінің көмегімен беруге тырыс. Сел, жер сілкіну табиғаттағы тепе-теңдіктің сақталмауынан сияқты. Менің ойымша болып жатқан апаттар, заңды құбылыстар, олардың табиғаттағы тепе-теңдікті сақтауға ешқандай қатысы жоқ.
Өз ойыңды жазбаша білдір дейді. Балалар, енді менің ойымша жер бетінде болып жатқан барлық құбылыстар табиғаттағы тепе-теңдіктің сақталмауынан болып жатыр. Себебі адамдар түрлі алпауыт зауыттар, фабрикалар, түрлі кен өндіретін орындарын қазу арқылы табиғатқа шамадан тыс зиянын тигізуде. Қазіргі кезде экологияны қорғау жөнінде қаншама үндеу жасалса да, әлі ешқандай нәтиже болмай отыр. Өз ойымызды осылай жазбаша түрде білдіреміз. Келесі балалар, бізде 5-ші жаттығу. Көп нүктенің орнына септеулі есімдіктерді қойып, мәтінді көшіріп жаз. Менің Ақтөс деген күшігім бар. Оны былтыр үйдің маңынан тауып алдық. Ол сондай сүйкімді екен. Жауын астында қалып қойған күшік үруге шамасы келмей, аянышты дыбыс шығарды. Мен оны аяп кеттім де үйге әкелдім. Анамнан рұқсат сұрадым, ол қарсы болмады. Әкем екеуміз оған үйшік жасадық. Тәуелденіп барып септелген зат есімдердің астын сыз дейді. Бұл жерде тәуелденіп барып септелген зат есімдер балалар бізде күшігім, маңынан, әкем. Жіктік жалғаулы етістіктерді тап дейді. Жіктік жалғаулы етістіктер бізде тауып алдық, дыбыс шығарды, аяп кеттім, әкелдім, қарсы болмады, жасадық. Осылай жазып аламыз. Келесі балалар, бізде соңғы жаттығу, 6-шы жаттығу. Беріктің күшігі жоғалып кетті. Ол күшігім жоғалып кетті. Табуға көмектесіңдерші деп хабарлама жазды. Ол осындай мазмұндағы хабарламамен күшігін таба алама? Көмектес. Күшіктің ерекше белгілерін, түр-түсін көрсетіп хабарлама жаз. Жазған хабарламаң 5-ші жаттығудағы мәтінді салыстыр. Ұқсастықтар мен айырмашылықтарын тап дейді. Бұл жерде біз күшік жоғалды. Ерекше белгілері бойы орташа, түсі қара, төсінде ақтағы бар. Неміс овчаркасы тұқымынан шыққан. Ақтөс есіміне шақырса келеді. Байланыс нөмірі 8, арғарай номері жазылған. Екі мәтіннің ұқсастықтары балалар. 5-ші жаттығу мен 6-шы жаттығуды біз салыстырып қарайтын болсақ, балалар, ұқсастықтары, екі мәтіннің ұқсастықтары бұл жерде балалар. Екеуі де күшік туралы айтылған екен. Ал айырмашылықтары, бірінші мәтінде әңгімелеу болса, екінші мәтінде хабарлама түрінде болып тұр. Осымен балалар, біздің сабағымыз аяқталды. Сабақ ұнаса менің арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңдер. Сау саламатта болыңдар.